Жыртық жамау орындықтар, жол бойы телефонмен сөйлесіп, шылым шегетін жүргізушілер. Міне, қалалық бағыттарда қатынайтын автобустардың жай-күйі осындай. Ең сорақысы сол, кейде автобус тізгіндеген жандар жүргізуші куәлігінен айрылған. Не туберкулез дертіне шалдыққан азаматтар болып шығатын көрінеді. Айта-айта жауыр болған қоғамдық көліктердің қызмет көрсету сапасы қалалық әкімдікте өткен кездесуде тағы бір қаралды. Жиын соңында шаһар басшысы Марат Тасмағанбетов бұл олқылықтардың алдын алу жөнінде тапсырма жүктеді. Тілшіміз Мағжан Ахмадина сабақтасын. Қаланың бір шетінен екінші шетіне жету үшін көп жағдайда тұрғындарға қоғамдық көлік қызметін пайдалануға тура келеді. Алайда бүгінгі автобустардың жай-күйі аса көңіл көншітпейді. Жыртық жамау орындықтар шаң басқан еден мен кір батпақтан мөрі көрінбейтін маршруткаларды шаһар көшелерінде көптеп кездестіреміз. Ал темір тұлпарда тізгіндеген жүргізушілердің жол бойы шылым шегіп, телефонмен сөйлескені былай тұрсын, мәдениетсіздігі мен дөрекілігі кімнің болса да ызасын туғызбай қоймайды. Қала әкімінің есептік кездесуінде және сайтта үнемі автобустар жұмысына қатысты тұрғындар шағымы көп деп түседі. Автобустардағы антисанитарлық жағдай, салон, кір, оның үстіне ішінде керек емес заттар шашылып жататын көрінеді. Жүргізушілер үшін бірыңғай киім үлгісі берілген, алайда оның өзін қызметкерлер кимейтін көрінеді. Автобустар күн сайын жуылуы тиіс, бірақ ол ережелер барлық бағыттарда бірдей жүргізіле бермейді. Мұндай фактілерді жою үшін бірқатар рейд шаралары жүргізілген. Бірнеше серіктестік басшыларына ескерту қағаздары жөнелтіліпті. Ондай жағдай бір жыл көлемінде тағы қайталанса, онда талапқа бағынғысы келмейтіндер мен келісімшарт бұзылатын болады. Жыл басынан жүргізілген 5 рейдтік шараның барысында 103 әкімшілік заң бұзушылық тіркелді. Солардан 45-і жол ережесін бұзу фактісі бойынша орын алған. Көп жағдайда жүргізушілер қауіпсіздік белдігін тақпайды. Ондайлардың саны 9, телефонмен сөйлесудің 14, салонда шылым шегудің 17, тағы 26-сы көшеге қоқыс лақтырған үшін жауапкершілікке тартылған. Ал тәртіп сақшылары анықтаған келесі фактілерді естігенде тіптен жағаңды ұстайсың. Өткен жылы 11-ші бағыт бойынша қатынайтын автобус жүргізушісі куәлігі болмаса да көлік тізгіндеген. Ал келесі бір қоғамдық көлік жүргізген азамат туберкулез дертінен толық айықпастан жүргізуші болып жарты жылдан астам қызмет атқарған. Бұл ең алдымен кәсіпорын басшыларының салғырттығы, деді қала әкімі Марат Тасмағанбетов. Өйткені әр жүргізуші тұрғындардың қауіпсіздігіне жауапты. Это безответственное отношение. Мұндай жағдайларды мүлдем болдырмау қажет. Ендігі уақытта ондай фактілер анықталса, қатаң жазалайтын боламыз. Тұрғындардан келетін шағым өте көп. Солардың алдын алу қажет. Қоғамдық көлік жүргізушілері адамдардың өміріне жауапты. Ал жыл басынан 50-ге жуық жүргізуші жол ережесін бұзған үшін жауапкершілікке тартылған. Автобустардың да жағдайын қалыпқа келтіру қажет. Жиын барысында қоғамдық көліктердің жұмысына деген өз шағымдарын тұрғындар да білдірді. Мен 24-ші маршрутпен әр күн сайын қатынаймын. Ең нашар автобустардың бірі. Қыста бірнеше рет баламды тиісті аялдамаға дейін жеткізбей, орта жолдан түсіріп кеткен. Ондағы айтқан себептері адамдардың жоқтығы. Кездесу барысында айтылған барлық ескертулерді қала әкімі назарға алуға жеттеді. Жиын соңында тасымалдаушылармен жауапты мамандар алдында бірқатар тапсырмалар жүктеді. Усилить контроль за работой пассажирского транспорта города. Қоғамдық көлік жұмысын бақылауға алу қажет. Механиктер мен жүргізушілердің жұмысы бағытқа шығар алдында үнемі тексеріп отыру тиіс. Диспетчерлік қызмет жұмысы да ақсап қалмау тиіс. Әр маршруттың келген кеткен уақытын нақты тексеріп отыру керек. Жуық арада саяжайлық автобустар шығады. Солардың да дұрыс уақытлы қатынауын бақылауды тапсырамын. Автобустардың санитарлық жағдайы басты назарда болу керек. Тасымалдаушылардың қызмет көрсету сапасын жақсартуды осыған дейін облыс әкімі тапсырған болатын. Сондай-ақ жуық арада барлық автобус жүргізушілері жаңа киім үлгісімен қамтылмақ. Мағжан Ахмадина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.